Эпик Мангус, бірінші бөлім. Дыбыстаған Рой кетеді. Воу, бұнда не болған? Ойбай, шошқа! О, тамақ! Тамақ отырған. Мө, ойбай. Бұл тамақ Мангус. Сен сиыр туралы не білесің? Сен мед жедің, енді жоқ. 1 бекон, 2 бекон, 3 бекон, 4 бекон және де 5 бекон. Күшті тамақ. Ал енді күтеміз. Ох. Шеше. Тук. Тш. Тш, ойбай. Оқимыз. Тезірек, тезірек. Тш. Тш, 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 тш. Шашып кеттім ғой. Енең дайындық. Тш, тш. Тш. Ей, шығар мені. Базар жоқ. Сен енді мені осы жақта қалдырасың ба? Енді кешір, бірақ енді солай. Онда жарайды. Ал Крипер, сен ұйықта. Ал мен де ұйықтаймын. Қайырлы таң, Крипер. Қайырлы таң, қожайын. Мені Крипер, мен Стивте. Қайырлы таң, Стив қожайын. Жақсы. Крипер, тынышталшы. Бұл мен емес. Мен мына жерге қарап отырмын. Ол сондай әдемі. Сонда бұл не болғаны? Эндермен. Мынау не? Білмеймін, бірақ елеңдірайды. Келесі видео бөлім 3 лайктан соң. Сау!